Шығыс қазақстандықтар нұрлы жер бағдарламасының игілігін көре алады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары бастапқы жарна ретінде пәтер құнының 20% төлесе болғаны. Қалған 5% мөлшерлемемен өтеу мүмкіндігі бар. Бүгінде Өскеменде 8 үй аталған бағдарлама бойынша салынып жатыр. Бұған қоса қаладағы 28-ші шағын ауданда 54 жер үй салынады. Бұл пилоттық жоба. Халық сұранысына қарай бұл үйлердің санын 1000-нан асыру көзделіп отыр. Бүгінгі қазір бізде 54 үйдің типтік жобалары дайын. Олар 80, 100, 130 шаршы метр. Әр шаршы метрі 120 мың теңгеден аспайды. Сонымен қатар қазір уақытта мына енді конкурс ойнатылып жатыр. Магистралдық су жүйесіне және электр жүйесіне солар ауданға су мен электр жүйесін тартайық қамтамасыз етеміз деген. Және де сол ауданның ішкі жолдары, көше жарықтандыруы бәрі осы жақында жобасы шығады деп болжап отырмыз.